Қайырлы кеш, достар, каналыма қош келдіңіздер. Мен Лида Кос, үй аспазымын. Бүгін ең дәмді корей салаттарын жасап үйренеміз. Каналымда күнде жаңа рецепт шығып тұрады, жіберіп алмас үшін тіркеліп қойыңыздар. Бұл салатты негізінен менің көршім Люба көрсетіп берген болатын. Осы видеоны пайдаланып, мен Любаға рахметімді айтқым келеді. Люба, саған көп рахмет рецепт үшін. Салатқа қажет болатын 3 қана көкөніс. 40 қабат капуста, 1 сәбіз, 1 қызылша. Осы 3 көкөністен 2 түрлі салат жасаймыз. Бір үлкен капустаны 2-ге бөлеміз, яғни 2 жарты 2 салатқа арналған. Жарты капустаны видеода көріп тұрғандарыңызда 4 піштілеп турап шығамыз. Маған осылай тураған ұнайды, көбектеп тураған. Егер сіздерге майдалап туралған ұнайтын болса, өз қалауларыңызша турасаңыздар болады. Бұл салатты мен қанша бұрын жасасам да, әйтеуір менің қолымнан дұрыс шықпайтын еді. Себебі қай халықтың тағамын алып жасасаң да, әйтеуір бірдеңесі кем болып тұратын сияқты. Ал осы салатты маған Люба көрсеткеннен бері мен дұрыс жасауды үйрендім. Алдымен капустаға жарты ас қасық тұз салып, осылай жақсылап қолымызбен араластырамыз. Арасында қабатталып кеткен жерлері болса, міндетті түрде арасын ашып тастау керек. Яғни осындай қалыңдалып кеткен жерлерінің барлығын, қабаттарын ашып, бұған ерінбеу керек, ашып барлығын осылай жасап шығу керек. Қабаттарының барлығының арасына тұз тұйып, мінекей капуста тұздалу керек. Жарты сағатқа қойып қоямыз. Бірінші капустамыз тұздалам дегенше, екінші салаттың капустасын да дайындап қояйық. Оны да тура сол капуста секілді 4 бұрышылап тураймын. Негізі корей салатының ішінде осындай капустадан жасалатын салаттың барлығы осындай 4 бұрышты болғанын айды маған. Ал өздеріңізге ыңғайлы жіңішке қылып кескен ыңғайлы болса, қолайлы болса, онда солай кессеңіздер болады. Мен барлық корей салатын осылай жасаймын. Бұл салатқа да жарты ас қасық тұзды себеміз. Одан кейін жақсылап қолмен араластырамыз. Барлық 40 қабаттың арасының барлығына тұз тиіп, бұл да солай тұздалуы тиіс. Қатпарларының арасының барлығын ашып шығамыз. Яғни қабатталып кеткен жерлері болса, осы қатпарланған жердің барлығын қолымызбен осылай ашып шығамыз. Яғни капустаның барлық қатпарының арасына тұз тиюі керек. Капуста тұздалуы үшін 30 минутқа қойып қоямыз. 30 минут өткен соң бірінші салаттың капустасын алып қараймыз. Қараңыздар, мінекей суланып, капустадан сөл бөлінген. Яғни капустамыз тұздала бастады деген сөз. Капуста өзінің соғын шығарған. Мінекей тағы да қалып кеткен қатпарлар болса арасын ашып жіберіңіздер. Осылай араластырып, кішкене бір-екі рет басып аласыздар. Өте қатты салмақ салуға болмайды, тек жай-жай кішкене басып қою керек. Енді капустаның үстіне үккіштен өткізіп қойған сәбізімізді саламыз. Бұл жерде бір сәбіз, бағана айтып өткендей, бір сәбізімізді саламыз. Корей салатына арналған үккіштен алдын ала өткізіп қойдым. Қараңыздар, осылай жақсылап араластырамыз. Сәбіз бен капуста бір-бірімен араласуы керек. Енді сарымсағымызды езіп алайық. Қараңыздар, сарымсақты әртүрлі құралмен езуге болады. Бүгін міне осындай құралмен 3 тіс сарымсақты осылай езіп аламын. Бұл құрал егер үйде болмаса сіздерде, кәдімгі чеснокодавкамен немесе пышақпен майдалап турасаңыздар да болады. Менде осы ыңғайлы құрал болғандықтан бүгін салатқа осылай салуды ұйғардым. Капустаның үстіне езіп алған сарымсағымызды саламыз.
Енді дәмдеуіштерді сала бастаймыз. Бірінші қант. Екі шай қасық қант саламыз. Толтырмай саламыз. Одан соң кориандр саламыз. Менде түйір кориандр. Егер ұнатпасаңыздар, ұнтақ кориандр салуға да болады. Одан соң паприка, бір шай қасық. Және өте қатты ащы қызыл бұрыш. Бұны араластырмай тура ортасына қойып қоямыз. Енді осы салатымызға сәл түс беретін, әрі өте пайдалы дәмдеуіштің бірі ол куркума. Бір шай қасық куркума саламыз. Бұл салаттың құрамында міндетті ол уксус, яғни сірке суы 70%-дық. Бұл міндетті салыну керек, сол себепті бір шай қасық, мінекей видеода көрсетіп тұрғандай, егер дәмін ұнатпасаңыздар, мүлдем салмай-ақ қоюға да болады. Енді отта қатты қыздырып алған өсімдік майын, күнбағыс майы менде, жақсылап ортасында тұрған ащы бұрыштың үстіне құйып жібересіздер. Салаттың негізгі ингредиенттерінің барлығы салынды, енді тек жақсылап араластыру керек. Бірінші осылай лопаткамен жақсылап араластырып алыңыздар, одан кейін әрине қолмен араластырған өте ыңғайлы. Қолмен араластырған кезде салаттың ингредиенттері бір-бірімен жақсы араласады. Міне, осылай салатымыз дайын. Енді ыңғайлы ыдысқа салып, қақпағын жауып, салқын жерге, яғни тоңазытқышқа салып қойыңыздар. Бірден жеуге болмайды салатты. Кемінде 2-3 сағат тоңазытқышта тұру керек. Енді екінші салатымызды жасайық. Капустаның үстіне күштен өткізіп дайындап қойған қызылшамызды саламыз. Қызылшаны сіздер жақсы білесіздер, денсаулыққа өте пайдалы көкөністің бірі. Табиғи краситель деп те айтып жатады. Капуста екеуін араластырған кезде бұл салаттың түсі қызыл түске боялады. Екеуін жақсылап араластырасыздар. Әсіресе капустаның арасында қалып кеткен қатпарлар болса, ашып жіберу керек. Мінекей капустамыз бен қызылшамыз екеуі араласып, әдемі түске бояла бастады капустамыз. Енді дәмдеуіштерді қосайық. Бірінші сарымсақ, үш түс сарымсақты қосамыз. Одан кейін қант. Бұл салатта қантты көбірек қосамыз. Яғни шай қасықпен толтырмай 4 шай қасық қант қосылады. Одан соң кориандр 2 шай қасық қосамыз. Бұл кориандрды түйір қылып қосамын бұл салатқа да. Және ащы қызыл бұрыш. Бұл салатқа да 2 шай қасық уксус қосамыз 70%-дық. Егер уксусты ұнатпайтын болсаңыздар, тек тамызып қойсаңыздар ғана болады. Негізінен уксус кез келген сірке суы сияқты ауаға таралып кетеді. Бұл салатқа да қосылатын өсімдік майын алдын ала қыздырып қоямыз. Қатты қызып тұрған май болу керек, ащы бұрыштың үстіне құйып жібереміз. Мінекей, салаттың барлық ингредиенттері салынды. Осылай бірінші лопаткамен араластырып алыңыздар. Одан кейін әрине салатты қолмен араластырамыз. Мінекей, яғни барлық ингредиенттер бір-бірімен үйлесіп, бір-бірімен араласуы тиіс. Екі салаттың да нақты құрамын видеоның астында описание бөлімінде қалдырып кетемін. Қолымызбен жақсылап араластырып алғаннан кейін, мінекей салатымыз дайын. Тағы да бұл салатты бірден жеуге болмайды, кемінде тоңазытқышта 2-3 сағат тұру керек. Ыңғайлы ыдысқа салып, оның да қақпағын жауып, тоңазытқышқа қоямыз. Кемінде 3 сағат. Ал егер салатты кешке жасасаңыздар, тіптен жақсы, таң атқанға дейін салатыңыз дайын тұрады. Міне менің түнде жасаған салатым таң атқанша дайын тұрды. Бір-біріне сіңіп құрамы қандай әдемі. Бірінші сәбізбен жасалған салатты қараңыздар, қалай шыққан. Қызылшамен жасалғанды қараңыздар. Қызылшаның капустаға бояуы сіңген. Өте тамаша шыққан, дәмі де сондай керемет. Енді өте оңай салат, бұдан кейін кәріс салатын сатып алмайтын боласыздар, міндетті түрде үйден жасайсыздар. Қол жетімді барлығы үйдегі бар азық-түліктен жасалынатын салаттың түрі.
Люба, саған тағы да бір рахметімді айтып өткім келеді. Салаттарың өте керемет, тамаша шықты. Сенікінен артық болмаса, ешқандай кем емес десем де болады. Достар, менің каналымда рецептер өте көп. Күнде жаңа рецептер шығып тұрады. Каналыма тіркеліп, комментарий жазып қалдырыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.